Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, эфирде бас тақырып және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Малайзия Қазақстанның Азиядағы ең басты маңызды серіктестерінің бірі, әсіресе экономикалық тұрғыда. Себебі 90-шы жылдардан бері, 91 жылы тәуелсіздік алғаннан бері президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дәл осы Малайзияның премьер-министрі Мұхамеджанмен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап келе жатыр. Енді одан кейін де әртүрлі премьер-министрлер ауысы, соңғы 92 жаста бұл Малайзияның премьер-министрі болып, 92 жастағы бұрынғы премьер-министр, қайтадан премьер-министр болды, Мұхамеджан келді. Содан бері әрине тығыз қарым-қатынас одан сайын дамып келе жатыр. Тіпті қазіргі таңда Малайзияның экономикасын айта кететін болсақ, шамамен жалпы ішкі өнімі 2016 жылғы мәлімет бойынша 313 миллиард доллар. Жан басына шаққан кезде, қателеспесем, 28 мың доллар. Сондықтан бізде бүгін Малайзияның экономикасы мен Қазақстан экономикасы арасындағы қарым-қатынасты талқылайтын боламыз. Бізде студияда қонақта Itramas корпорациясының төрағасы Тук Жи, Қазақстан-Малайзия бизнес кеңесінің төрайымы Тук Жи ханым, Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрінің кеңесшісі Байдәулет Ерлан мырза. Қош келдіңіздер. Бірінші кезекте сұрағым мынадай сіздерге. Қонақтардан бастасақ, сәлемат датаң, иә? Сәлемат датаң. Енді біздің қазақтың тіліне ұқсайды, малайдың тілі, шаммен қарайтын болсақ, сәлематсыздар, сәлемат датаң. Менде сұрақ мынадай, Қазақстанға не үшін келдіңіздер, қандай мақсатпен келдіңіздер? Kisharat, Mr. Erbolat, the reason why we are here in Kazakhstan today is to discuss further on collaboration in trade and investment, as well as capacity building between Malaysia and Kazakhstan. So, just for your information, басты мақсатымыз Қазақстан мен Малайзия арасындағы инвестиция туралы талқылау. For your information, Mr. Erbolat, last year we entered into a memorandum of understanding between the government of Malaysia and the government of Kazakhstan. Былтыр біз Малайзия мемлекеті мен Қазақстан мемлекеті арасында меморандумға қол қойған едік. In the area of green technology between the two countries. So it is a very wide scope covering energy, technology, green, the energy sector, building sector, water sector, transportation sector, as well as education. So it's a very broad scope of cooperation. Аударып жүрсеңіз? Ал енді айтып жатқаны, былтыр біз Қазақстан мемлекеті мен Малайзия мемлекеті арасында меморандумға қол қойған едік. Ең басты қол қойылар негізі жасыл энергетика бойынша болатын. So today I'm here to discuss with the representatives of the Kazakh agencies, the universities concerned on some of the projects that we would like to enter into cooperation with. And I have with me my colleague, Mr. Lee Chubu from Itramas Technology of Malaysia, who has expressed his interest to invest in Kazakhstan. Ал енді біз бұл жақта келген себебіміз Қазақстан тарапымен кездесіп, жаңағы проекттерге кіріп, мен өзім досы коллегамен мистер Лимен келіп тұрмын. Бұл Itramas компаниясының президенті, бұда инвестиция жасау қызық ойлары бар. Okay, very good evening to you, Kisharat. Kisharat. It all started last year during the World Expo, where Malaysia participated with the pavilion, and the theme was future energy. So Itramas is a company that is involved in renewable energy. We've been around for 18 years, a company. We've been involved in renewable energy as well as energy efficiency. So we participated in this expo. And as a result of that, we felt that at that time, looking at the market, that there's an opportunity and there's a common value and direction towards sustainability. That's the reason why we began to start to invest. Ал енді мен сөйлейтін болсам,
біз былтырдан бері осы экспоға келген Малайзия павильонымен өте қарым-қатынас жасағанбыз. Itramas компаниясына келетін болсақ, 18 жылдан бері нарықта жұмыс істейміз. Ең басты неміз жаңартылу энергетика мен жасыл энергияға қатысты. Ал экспоның темасы болашақ энергиясы болған үшін біздің қызығымыз өте көп болды. Ал енді осы жаққа Қазақстанға келіп инвестиция жасау проекттеріне іздеп жатырмыз. So we've been focusing on 3 areas. One is, as I mentioned just now, renewable energy, solar plant, evaluating. And second thing is on energy efficiency, on LEDs. And third thing is also on capacity development, human capital. So this culminated in the MOU that we just signed. Ал енді біз Қазақстанға келген себебіміздің 3 негізі бағыты бар. Біріншісі жаңартылу энергетикасы, екінші энергия тиімділігі, ал үшіншісі ол адамдарға үй соғу жағында. So after about a year of development and dealing with local companies, so the purpose of this trip is to actually do 3 things. One is to sign an MOU together with Astana International University. Осы келгелі бері біз 3 нәрсе істедік. Ол біріншісі Астана университетімен меморандумға қол қойдық. Қандай университет? Астана халықаралық университеті ма, Ерлан мырза? Жаңадан бұл негізгі өте жақсы. Ассалаумағалейкум. Елбасымыздың жарлығымен ашылатын жаңа оқу орны. Бұның жалпы стратегиясы мына Лондон университеттігіндей Қазақстанға атақты жоғарғы оқу орындарын біріктіріп, солардың мынау жақсы олармен қарым-қатынас ұйымдастырып, содан жалпы Қазақстанға ең жақсы Қазақстанға пайдалы технология және білім саласында, мынау экономика саласында біліммен және көп нәрселері тарту мәселесі болып тұр. Екінші келісім қандай? Екінші келісім бойынша ол халықаралық жасыл технология орталығы. Рапил Жошбаев мырза басқаратын орталық. Үшіншісі? Үшеуді қателеспесем. You told only 2 Okay, the second document is actually together with International Green Tech Investment Center to look into green technology investment. And thirdly, to basically officially hand over the 102 LED street light that we contributed to Astana for your 20th anniversary. Ал үшіншісі ол Астананың 20 жылдығына берілген біздің сыйлығымыз 103 көшеге ілінетін лампаларды сыйлық еткенбіз Астана әкіміне. Бұл сыйлық, негізгі бұл кісілердің бағыты қателеспесем энерготиімділік бойынша, дұрыс па? Энерготиімділік және жаңартылу энергетика саласында сол мәселелерді орысша айтқанда энергоэффективность және жаңа возобновляемый энергетика саласында жұмыс атқарады. Енді менде сұрақ, мынадай сұрақ. Личубу, сіздер қазіргі таңда енді келісімге қол жеткіздіңіздер. Енді осы келісімді орындалу бойынша қандай ұсыныстар айтасыздар? Мүмкін Тук Жи немесе Личубу қайсы жауап береді бұл сұраққа? Okay, there are 2 agreements. As I said just now, one is with the Astana International University. This is a tripartite agreement together with the Science University of Malaysia and Itramas. The Science University is actually the second oldest university in Malaysia and the leading research university. So the whole idea is to do, number one, joint research in the area of sustainability, in electronics and also in Islamic finance. Ал енді жаңағы айтып кеткенде бірінші келісім ол Астана халықаралық университетімен келісімге қол қойдық. Бұл негізі 3 жақты келісім. Бір жақ Itramas, екінші жақ Астана мемлекеттік халықаралық университет, үшінші ол Малайзияның екінші ең ескі университетімен бірге University of университет келесі жылы 50 жылға толады. And with
Yeah, and with this joint research, we will then develop specific academic modules to provide courses at the master and the doctorate level. So, жаңағы бірігіп жасайтын программа бойынша біз үш жақтан жаңартылу, энергия тиімділігі және исламдық экономика туралы бағыттар ашамыз, оқу бағыттарын. And then in the longer term, this will then lead into the development, realizing the vision of your country to build the Astana International University campus. Бұл енді ашылады, Негізгі мынау қыркүйектен бастап Мәскеу университетпен бірге жұмыс атқарылып жатыр, басталып жатыр. Ең біріншісі осы қыркүйектен бастап бірінші студенттер қабылданады. Астана қалалары университеті. Бұл қай жерде орналасқан Астанада? Негізгі мынау Қазақстан Ресей университетінің базасында орналасқан. Неге Чубар жағында, неге сыртқа қарсы. Сосын бастап, сосын кейін үлкен не салынады, комплекс ретінде. Не үшін ондай қадамға барып отырсыздар Қазақстанда университетті жалпы ашуға? Қандай мақсатпен? Okay, when we look at green technology and sustainability, we need to look at it from a very holistic standpoint. As I mentioned just now, after the World Expo, when we decided that we can work together, in Kazakhstan in the renewable energy efficiency, there's also one other part which is the soft aspect, and Astana International University has been established, and we think that by working together, we can develop both the hardware portion as well as the soft aspect of sustainability. Сол жаңағы айтып кеткенде біз жаңартылу энергетика мен жасыл энергия қатысты жұмыс жасағанмен оны ұлғайту үшін біз асты жағынан бастау керекпіз дейді, бас жағынан. Мамандардың, сол үшін біз осы экспо кезінде болашақ энергия қатысы болғаннан кейін біз меморандумға қол қойып, сол қазір енді Астана халықаралық университеті ашылғанымен бізге ол мүмкіндік болып бастайын деп жатырмыз. Ойы системалық жүйесінде бүкіл мына инвестиция тек ақша емес қой. Инвестиция деген мәселе ол көп мәселе ресурс жағынан, адам мәселесі, капитал, адам капитал. Бірінші кезекте адами капиталдан бастау керек. Сол дайындау керек. Ертеңгі жобаларда, кәсіпорында кім жұмыс істейді? Жасыл технология, энергия тиімділікті іске асыру үшін бірінші кезекте жақсы маман керек. Керемет бастамасы. Мен шынын айтайын, бұл өте жақсы бастама. Қараңыз, енді Тук Жи ханнан сұрайық. Тук Жи хан, мысалы, Малайзия мен қазіргі таңдағы Қазақстанның арасындағы экономикалық қарым-қатынасқа қаншалықты көңіліңіз толады? Себебі сіз Малайзия бизнес кеңесінің төрайымысыз, қаншалықты қазіргі мысалға 2000 жылдармен салыстырған кезде қазіргі таңда қаншалықты бір өзгерістер қажет, қандай ұсыныстар айтар едіңіз? Yeah. At the current moment, the economic relationship is good, it's close and cordial relationship that we have had with Kazakhstan, I believe. This close relationship will still continue. However, from the perspective of trade, the volume of trade is still small. It can be improved, it can be increased. So the volume of trade ex-Malaysia to Kazakhstan is about only USD 70 million. I think we can increase it. Ал енді қазіргі айтатын болсақ, қазіргі кезде негізі экономикалық жағдай Малайзия мен Қазақстан арасында өте жақсы. Бірақтан жаңағы саудаға келетін болсақ, бұл жылына 17 миллион доллар тек қана құрайды, бұл аз деп жатыр. Осыны көбейту деген көбейтуге болады дейді осы шақта. 17 миллион доллар? 17 миллион доллар? 70 million USD. 70 миллион доллар. 70 миллион доллар. 70 миллион доллар. Енді бұны көбейту үшін қандай қадамдар жасалу керек сіздің ойыңызша? Мүмкін нарықты қай тұрғыдан ашуымыз керек? Мүмкін бір белгілі бір заңдылықтарды өзгертеміз? So what should be done to improve?
Yes, at the political level, the two countries are having very good relationship. So translating that good relationship, we need to increase also the business-to-business relationship between the two countries. There are many areas that we can cooperate with Kazakhstan. In particular, investing in the core sectors, the oil and gas sector, the energy sector, and other infrastructure sector. Ал енді келетін болсақ, қазіргі таңда Қазақстан мен Малайзия арасында политикалық жағынан өте жақын мемлекет болып танылады. Ал енді осы политикалық жақты қолданып, біз бизнесті де дамыту керекпіз. Сол үшін қазіргі таңда Малайзия жақтан біздің ойлап жатқанымыз ол инвестиция жасау. Инвестиция көмір, мұнай, газ және басқа да энергетика жағына салу болып табылады. Мына қараңызшы. Көмір, сіз айтқан энергетика және мұнай газ дедіңіз, сол жаққа салу инвестиция. Менде сұрақ туындайды. Мысалға, сіздер жасыл технологияны дамытқыларыңыз келіп отыр Қазақстанда. Ол үшін Астана халықаралық университеті, оның ішінде сол жасыл технология мамандықтарын дамытқыларыңыз келіп отыр, мамандарын. Логика сәйкес келмейтін сияқты да, өйткені Қазақстанға қайтадан сол салаға инвестиция емес, Қазақстанға өндіріске инвестиция қажет сияқты мен ойымша. Яғни нақты өндіріске. Өйткені сіздер сол қайтадан шикізатты дамытқыларыңыз келіп отыр, ұсыныстарыңыз. Келісесіз бе, Ерлан мырза? Жоқ, әрине, негізгі ойымыз енді қазіргі жағдайда жаңарту, жаңғыру мәселелері қозғалып отыр, энергетика трансформация, экономика трансформация мәселесі. Сондықтан бұған қатысты қазіргі жағдайда біраз шындығын айтқанда проблемалар жетіп жатыр әлі. Соған қазір инвестицияны тарту әлі жеңіл деп айту қиын. Сондықтан біз осы күндері біргеміз, осы кісілермен бірге. Олардың ойлары бойынша біріншіден неге біздің мұнай, газ, көмір саласына инвестиция салғысы келіп тұрғаны, біріншіден Қазақстандағы бизнес климаты, Қазақстандағы қалай бизнес жұмыс істейді, заңдарын білу мәселесі. Негізгі заңдар бірдей ғой. Соған Қазақстанда қалай жұмыс істеуге болады? Үкіметтің рөлі қалай? Бизнестің рөлі қалай? Сондықтан жалпы соны түсініп, ақырындап бұл жаңарту, сұраққа жауап берсеңіз. Жаңа технология келу. Yeah. Okay. You were talking about the, probably the conflicting approach between oil and gas and green technology. Yeah. They don't seem to be working in tandem. I think the world still needs conventional fuel. Oil and gas will still be used. However, to cut down on carbon emissions, to reduce the impact on the environment. Қазіргі кезде сіздің сұрағыңыз өте қатты болды деп жатыр, жасыл энергиясы мен мұнай мен газды. Сол үшін біз негізі қазір таңда шын қарау керек, әлемде әлі мұнай мен газдың энергетикасы дамып келеді. Сол үшін біз қазір оны басқа жағынан қарап, көмір қышқылдарын шығаруды азайтып, сол жақтан бастағымыз келген деп жатыр. Yeah. So to reduce the possible negative impact of fossil fuels on the environment, countries like Malaysia, even Kazakhstan, they have already agreed that we need to have more clean energy in the form of renewable energy and energy efficiency. But that does not mean that we can go 100% to clean energy immediately. I think it's not possible. Біз әрине әлемді зиянды заттардан азайтымыз келеді дейді, мұнай газдан шығатын. Бірақтан біз бір сәтте 100%-те осы мұнай мен газдан қарсы шыға алмаймыз деп жатыр.
if I may add to what Dr. Lu just mentioned, I think we got to look at things from a very holistic approach. Currently, of course, major field come from oil and gas. However, green technology is a long-term thing. It's long-term sustainability. So I think we need to collectively take the first step forward and looking at investing in green tech. That's number one. Жаңа айтқандай, жасыл энергетика ол бір уақытта бола салатын нәрсе емес, ол ұзақ уақытқа жасалатын проект деп санауға болады. Сол үшін біз қазір оны басынан бастап жаймендеп енгізіп жатырмыз. Түсінікті. Түсінікті, жақсы. Бұл сұрақты қазір тағы да талқылайтын боламыз эфирден кейінде. Менде енді сұрақ мынадайда, мысалға, Ерлан мырза, біз түсінікті, қазір біз енді 27 жыл бойы біз шамамен тек инвестиция тартумен келе жатырмыз, дұрыс па? Көбінесе инвестиция, және президент те сондай тапсырмалар қойып жатыр, ол түсінікті. Бірақ біз Малайзияға не ұсынамыз қазіргі таңда? Біз Малайзияға не ұсына аламыз? Жақсы, Малайзияның қазіргі таңда жоғарғы білімі жолға қойылған, Малайзияның кейбір салалар жақсы жолға қойылған, әсіресе исламдық экономика бойынша, исламдық қаржыландыру бойынша. Біз не ұсынамыз Малайзияға? Өте орынды сұрақ, көп рахмет. Жалпы әрине екі елді салыстырған кезде Қазақстанға көптен Малайзия қажет, шындығын айтқанда. Немесе Қазақстан Малайзияға өте көп сондай бір қажеттілігі туындап тұрған жоқ, ол бір нәрсе. Бірақ та екіншіден Қазақстан мен Малайзия өте көп қарым-қатынасы өте жылы болып отыр. Және Қазақстанда өзіңіз біліп отырсыз, қазір Малайзияда 4 мыңнан астам біздің қазақ студенттер оқып жатыр. Енді олар, мен ойлаймын, екі елдің болашағының бір жақсы бір бастамасы, ертең тағы мынау университет құдай қаласа ашылуы мүмкін. Сондықтан біздің ойымызша ертең Қазақстаннан Малайзияға, әрине біз қазір мына шикізат деп отырмыз. Шикізат әлі қызығып отыр. Негізі Датуклу айтқандай, ол әлі қызық, негізгі экономика істеп отыр ғой. Бірақ та біздің ойымызша Қазақстанның өзі мынау біздің қазіргі жастар, жаңа технология, жаңа смарт технология дейсіміз, интеллектуал өте сондай білімге қатынасты мәселелер Қазақстаннан Малайзиямен бірге жақсы бір деңгейде болуы мүмкін деп ойлаймын. Ол біріншіден. Екіншіден, әрине Малайзияға Қазақстан өте қызық болған себебі, бір себебі деп ойлаймын, ол геополитикалық бір себеп болуы мүмкін. Негізгі, өзіңіз білесіз, Малайзия көптен бері мынау шығыс, оңтүстік Азияда көп жұмыс істейді, бірақ та оларға да Ресей қызық, Қазақстан да Орта Азия қызық. Сондықтан біз ойлап отырмыз, Қазақстан арқылы транзит ролі, Қазақстан арқылы Малайзияға көп мүмкіндік ашылып отыр дейміз. Сондықтан Личу мырза соған өте жақсы себеп ретінде және үлгі болып отыр. Түсінікті. Менде келесі сұрақ туындайды. Малайзияның жақында енді премьер-министрі сайланды, ол Махатхир Мохаммад. Махатхир Мохаммад бұл көп әлемге бір үлгілі премьер-министрдің бірі. Менде сұрақ мынадай, 92 жастағы премьер-министрден не күтесіздер, қандай өзгеріс күтесіздер жалпы? Позитив па әлде қалай? Кім жауап береді? First of all, Dr. Mahathir Mohamad, he's the first prime minister in the world who has been the prime minister twice, and now at the age of 93, he's the oldest prime minister in the world. So that itself is quite a game changer. Ал қазір жаңағы айтқан Мұхаммад екінші рет болып тұрғаны, ол әлемдегі ең бірінші рет болып жатыр. 93 жастағы адам екінші рет премьер-министр болғаны. Осының өзі бір өте маңызды бір болып табылады. At this age, when most of the people would have retired, if you look at Dr. Mahathir, he has the spirit of a young man. Say, age 50, he still can rule the country. Менде бірақ сұрақ мынадайды,
ол өзін жас ұстайды, өзі тың өте сондай барлығы көрініп тұр. Бірақ менде сұрақ мынадай. Қаншалықты бір өзгерістер күтесіздер? Не күтесіздер? Өйткені халық бұрынғы премьер-министрден шаршаған сияқты көрінді. Керісінше 90 жылдардан бері премьер-министр болып келген Мұхамеджанды қайтадан шақырды. Неге енді? Не себепті? Yeah. So, as I mentioned, he's still mentally very fit. I believe that Dr. Mahathir can bring Malaysia to greater heights in terms of his moves, his initiatives to make the public service more efficient. And we believe that with a good public service, and infused with this culture of integrity, we will be able to lead Malaysia to greater heights. Біз бұған сенеміз. Қазіргі келген жаңа премьер-министр ол бізге үлкен тағы да биіктікке жеткізеді Малайзияны, және де халыққа қызмет көрсету сапасын үлкейтіп, қайтадан да сол мемлекеттің жалпы кезінде үлкен биіктікке жеткізеді деп сенемін. Yeah, if I may add, from a private sector perspective, if you look at his first term as Prime Minister, he put a lot of emphasis on privatization. He started Malaysia Incorporated and got public-private partnership to a major start. So, from the private sector, business community side, I think the expectation is that this will continue. Ал жеке кәсіпкерлік жақтан қарайтын болсақ, ол келген кезде бірінші істеген нәрсесі ол приватизация жасады. Және де сол жеке кәсіпкерлікті дамытуға үлкен үлес қосып жатыр. Түсінікті. Көп рахмет. Бізде енді шамамен бір 30 минуттай сұхбаттасуға тырыстық. Ерлан мырза, енді өзіңіз қорытындылап жүрсеңіз, бірінші кезекте біз әрине Малайзияның Қазақстанға жақсы бір жаңалықтар әкелгенін күтеміз. Себебі кеше ғана қателеспесем ақпарат шықты, тіпті бүгін Байқоңыр ауданына, Астана қаласындағы 92 диодты шамдарды әкеліп сыйға тартқанда, ол өте керемет, енді ол түсінікті. Соны мен енді сұрағым келіп отырғанына халықаралық университет бойынша адамдар сұрап жатыр. Бұл қашан басталады оқуы, бұл мемлекеттік па, әлде қалай болады қаржыландыру деген сияқты сұрақтар қойылып жатыр. Сіз айта аласыз ба? Өзіңіз айтып кетсеңіз? Мен айтып кетейін қысқаша. Жалпы бағана айтқандай, Астана халықаралық университеті жалпы елбасымыздың жарлығымен бастайтын оқу орны, жоғарғы оқу орны. Оның жалпы осы жоғарғы оқу орнының жалпы және осы басқарманың мақсаты Қазақстанға ең жоғарғы оқу стандарттары әкелу. Қалай? Үлкен атақты университет арқылы. Мынау Ресейден Мәскеу мемлекеттік университеті, Қытайдан Фудан және Пекин университеті, Шанхайдан айтып отырғанымыздай, және Ресейден Томск политехник университеті қазір ең бірінші деңгейде мына техника жағынан көтерілген. Сосын мына батыс елдерден. Енді біздің ойымызша осы үлкен күшті елдер, Қытай болсын, Ресей болсын, батыс болсын, солар арасына жалпы мына бүкіл жағдайды тең қылатын Малайзия ел бізге керек болып тұр. Бізге бауырлас ел. Сондықтан осы жақтан университет атақты, мықты, өзің бағана айтқанымызда көне университет, 50 жылға толатын университет, келе жатқанына өте ризамыз. Сондықтан мына университет бағана айтқанымдай енді 1-2 жылдай болды. Мәскеу мемлекеттік университет бірге жұмысын бастаған. Биылдан бастап, осы қыркүйектен бастап, бірнеше студенттер келе біздің Қазақстаннан жиналады. Оған біраз жұмыс атқарылып жатыр. Бірақ та біздің ойынша 1 жылдай әлі уақыт керек. Мынау жалпы академиялық программаны, бағдарламаны дайындау керек. Енді келесі жылдан Личубу мырза айтқандай, Қазақстанда өте пайдалы және мынау өзіңіз білетіндей көбінесе біздің бұрынғы бір проблемамызды совет кезінен келген мынау теория мен және практиканың арасында айырмашылық болып тұр. Енді осы мәселемен алшақты бір-бірінен. Бірақ та Ли мырза өзі Малайзия елінде жұмыс істеген бұл кісінің жалпы тәжірибесі ғылыми жағынан келеді. Ғылыми жағынан бастап, осыдан 19 жыл бұрын өзінің компаниясын бастап, қазір компания
компания әлемдегі ең мықты компанияның бірі. Бұл кісі өте ашық адам, өзінің тәжірибесін мынау практикалық жүйенде Қазақстан студенттерге ашқысы келеді. Сосын Қазақстанға жаңа пилоттық ретінде бір жоба ашып, энергетика саласында мына жаңарту айтайық, соған үкіметтің бір жақсы қолдауы болатын болса, сон біздің жаңадан келетін студенттер, енді Құдай қаласа келесі жылы бұл жаңа бағдарламалар ашылады. Соған оқитын студенттер әрине мен ойлаймын, енді бір өте риза болатын студенттер өте риза болады. Сосын тағы бір себеп айтайын бойын. Өзіңіз білетініңіздей, осы соңғы жылдары мына болашақ бағдарлама бойынша біздің жастар көбінесе шетелге кетіп жатыр. Бізге келе ме? Ресейде қараңыз 70 мың, Қытайда 20-дай мың. Тек қана болашақ емес, бұл жалпы кетіп жатыр. Иә, жалпы кетіп жатқаны. Әрине, оны біз біліп отырмыз. Сондықтан менің ойымша, мына елбасымыздың ойы бойынша, мынау білім және ғылым министрлігінің қолдауымен бұл жұмыс жасалып жатқан, оның бір себебі білімі бар. Бірақ та көбінесе кететінді ақшалы толы кісілер кетуі мүмкін. Оған немесе үкіметтің программасымен бағдарламамен кететіндер студенттер бар. Бірақ та олар біздің ойымыз о жағдай сапалы диплом алуға мүмкіндігі жасауымыз керек. Сондықтан бұл Астана халықаралық университет сол үлкен деңгейде сабақ білім беріп. Халықаралық дегенде міндетті түрде сырттан келіп студенттер оқуға қажет сияқты. Халықаралық дегеніміз, яғни шеттен мысалға біз енді қазіргі таңда экспорт жасап жатырмыз ғой, былай айтқанда. Студенттеріміздің барлығы сыртқа кетіп жатыр, ол түсінікті, қаражаттың барлығы сыртқа. Импорт, яғни сырттың студенті бізге келіп оқу деген сияқты. Осындай бір бағытты ұстанасыздар? Бұндай бағыт болады әрине. Бұндай бағыт, бағына Личев мырза айтқандай, мына 3 салада ашылатын, Құдай қаласа осы мынау USM университетпен бірге жұмыс. Олардың әрқайсысы мына ТМД елдерінде бұл әлі ашылмаған. Оған мына жаңарту технология, энергетика саласында жарық тиімділігі және ислам қаржыландыру. Біздің бүкіл тиімді елдерінде бұндай нақты білім беретін орындар әлі жоқ. Сондықтан менің ойымша бүкіл мына ТМД елдерінен, Орта Азиядан, Ресейдің өзінен келетіндер дайын келуге студенттер болады деп отырмыз. Түсінікті. Көп рахмет сіздерге. Әлде бұл тақырыпты талқылаймыз деген ойдамыз. Себебі әлі қорытындысы шыққан жоқ қой нәтижесі. Бір 2-3 айдан мүмкін нәтижесі шыққан кезде бұл тақырыпты міндетті түрде талқылаймыз. Көп рахмет. Сәттілік тілеймін жұмыстарыңызға. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі талқылаған тақырыбымыз бұл Малайзия, Қазақстанның Азиядағы маңызды, экономикалық маңызды әріптестерінің бірі. Біз бүгін негізі Қазақстан қазіргі таңда Малайзиядан көптеген инвестиция күтіп жатыр. Соның ішінде біз бүгін байқағанымыздай Астана халықаралық университеті ашылмақшы, соған өзінің негізгі инвестициясын құйады және жасыл технологияға. Ертеңге дейін сәттілік бізбен бірге болсын.